Қалайсыңдар? Бүгін балам достары келіп қапты есіктің алдына. Қазір күшті ойын ойнаймыз. Мына жақта біреу келе жатыр ма? Давай. Қазір мен бір сұрақ қоям. Соған ойланып жауап беріңдер, мақұл ма? Бірінші Еркебұлан бастайды. Бір әріпті таңдашы, Еркебұлан. А әрпі ма? Атың кім? Тек қана адан келетін сөздермен жауап бересің, мақұл ма? Қай сұраққа соған адан келетін әріппен жауап бересіңдер. Давай, бастадық бірінші. Атың кім? Айқын. Айқын. Жасың нешеде? 6-да. 6-да. Нешінші сынып оқисың? 6-шы. Өзі жасы 6-да, 6-шы сынып оқиды. Жақсы көретін тамағың? Алма. Алма. Жақсы көретін қызың аты? Айарым. Өскенде кім боласың? Тез-тез жауап береміз. Ойлансаң қызық болмай қалады да. Алма теруші. Молодец. Енді Бейбарысқа қоямыз. Давай. Давай, Абзал. Бір әріпті таңда. Б. Давай, баста. Тез-тез жауап береміз, мақұл ма? Кім? Берік. Жасың нешеде? 5-те. Нешінші сыныпта оқисың? 5-ші. Өскенде кім боласың? Бала күтуші. Жақсы көретін тамағың? Бешбармақ. Молодец. Енді Қызыш. Жақсы көретін қызың? Жоқ. Жоқ, айтсай, бұдан келеді. Баласы. Енді Бейбарыстың кезегі. Бейбарыс, қандай әріп таңдайсың? Содан алып кеттік. 1, 2, 3. Атың кім? Сұлтан. Жасың нешеде? 8-де. Нешінші сыныпта оқисың? 8-де. Жасы 8-де, 8-ші сыныпта оқиды. Жақсы көретін тамағың? Тез-тез жауап береміз. Өскенде кім боласың? Сантехник. Сантехник. Жақсы көретін қызыңның аты? Сезім. Сезім. Молодец. Бәрін қыздарын біліп алыпсың. Давай енді Айқынның кезегі. Айқын, қандай әріп таңдайсың? Айқын, қандай әріп таңдайсың? Т. Т. Т-дан кеттік. Давай. Атың кім? Екінші адам. Тоқтар Әбубәкір. Жасың нешеде? Жасым 9-да айтпасай, Бейбарыс. 9-да жасы. Нешінші сыныпта оқисың? 9-шы. Жақсы көретін тамағың? Жақсы көретін тамағың? Тез-тез, тез-тез айтамыз. Торт. Торт дейді. Жақсы көретін қызың аты? Талшын. Молодец. Қандай жұмыс? Өскенде кім боласың? Тамақ пісіруші. Тамақ пісіруші? Ой, молодец. Қандайсың? Аны таңдап қойдық. А, ә. Жоқ, на. На, давай, кеттік. Атың кім? Мам табадым. Ақсын. Атың кім? Ныдан келетін айтасың ба? Любой ат. Атың кім? Ныдан келетін. Басқа ат таңдаймын. Ныдан келетін болмайды. Болсай? Сен ойын шартын бұзбасай? Надя. Надя. Аха, жасың нешеде? Наз дейсің. Жасың нешеде? Назерке. Жасың 0-де ма? Ныдан келетін. Ей. Нешінші сыныпта оқисың? Налевой. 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 Жақсы көретін тамағың? Тыныш отыр. Нан. Сен айтпасай, аты. Нан палау. Ныдан келетін жақсы Нан көретін тамақ. палау деді. Анау айтпады. Мен айттым нан палау. Жейді, тал палау. Болсай, бол, ойлануға болмайды. Нан палау деші. Нан палау. Біреудің айтқанын айтпа. Одан кейін Өскенде кім боласың? Өскенде. Шаш бояймын. Надан. Надан келетін айтасың ғой. Нан. Шашы десем. Нан жабатын ба? Иә. Жақсы көретін. Шын досың кім? Шын досым. Жақсы. Айару. Надан келетін, надан келетін. Медина. Назерке десең. Бопты, ал Назерке. Иә. Бұлар әлі ойлана Ей, алмайды. мама жақсы Кім, көреді. кімді айтамыз? Медина. Давай, Медина қандай қандай әріп таңдайсың? Ә. Давай кеттік. Атың кім? Әден келетін. Алия. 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 Тоқта, мен бас. Адия де. Алия. Алия. Әдия. Жасың нешеде? Жасым алтыда десең. Алтыда. Жарайды, алтыда. Алтыда деген алты. Өскенде кім боласың? Доктор. Әден келетін. Әден келетін. Әден келетін. Әнші. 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 Қандай жақсы көретін тамағың бар? Әден келетін. Каша. Әден келетін. Әден келетін. Атты. Әкәрәчка ма? Әкәрәчка дейді ғой. Давай, бопты. Әкәрәчка жақсы көреді екен. Мамам. Жақсы көретін досың, құрбың? Әден келетін. Әден келетін. Әксәнім. Әлия десең. Ай, жарайсың, бопты. Кішкентай ғой. Не түсіресің? Не ойнадыңдар, е? Құлайсың ғой, е. Міне это жомарт болғанда. Мектептің бітуіне қанша күн қалды? 10. 10. Почти 2 апта. 9 күн. Тез тез каникулға шықса екен 2 деп жүрсіңдер апта, ма? 2 апта. 13 күн. 13 күн 2 қалды. апта. Почти 2 апта ғой. Мектеп жақсы ма, жаман ба? Жақсы. Жақсы. Айқын, жақсы оқисың ба сен? Иә. Айқын бірақ 4-ке шыққан. Ертең 13-і. Молодец. Жақсы оқу керек қой. Мен өзі 5-ке шыққан. Мен де. Ой, сен екеуің күшті оқисыңдар ғой. Мен есеп шығамын. Мен математикадан шабат асудан тағы да Ал, шабат тоғызға қанша? 10. 10. Енді кімге? Мединаға қоямын. Бір сұрақ қойдық. Кезек кезек. Алтыға үшті қоссаң қанша, Медина? 8. Алтыға үшті, алтыға үшті. Аха, қос. Енді таңдасам. Аха. Мен алты оған үшті санайын. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Төрт, біреуін тастап кеттің ғой сен. 9 болады. 9. Енді Бейбарысқа 35-ке 45 қоссаң қанша? 35-ке 45. Мен жауап 83. Молодец. 90-ға 50-ді қоссаң. 90-ға 50, 140. Көбейту кестесін білесің ба? Е, мына маған қой. Екеуің сүйек түсіп кеттіңдер ғой бізде. Бұлар Бибі, бибі картошка. Картошка. Тиді. Айқын, ал, құтқар енді. Ет оны. А, тимеді ма? А. Сәбіз. Ей, жерге доп тигеннен кейін. Ей, осы мынау.